Biz kazır halkaralıq əmbibab sözlerde kazak tiline audarıp jürmiz. Meselen, pianino sözün küysandık deb audardık, mağınalar kelmeydi bir-birine. Tağ bir misal, kompozitor sözü, onu biz sazger deb jürmiz. Saz degen, mında baska mağınanı beret, ne üçün bulay boldı. Biz orıs tilinden kutluğu kerek biz deb, arabtın nemese türk'ün sözlerini paydalanıp jürmiz. Osayşa tilde de ortamız. Biz kayta, öz tilimizde halkaralıq terminlermen bayta tüsümüz qajet. Mının eşkanday, jaman jağı jok, odan korkpau kerek dedi. Memleket başsı xabar telerine saberge suhbatında. Bul turalı Bakkezet portalı jazdı. Memleket başsı kazak tiline eşkanday kauptın tönüp tırmağanın aytıp, tilimizden damıp bayıp jatkandığını atap ötti. Sondayaq alemde bar 6000 tilden jıl sayın 10% joyulup otıratın söz etken Nursultan Abişulu, kazakstanlıktarga ağılşın tilinde jaksı mengeru kerektigin aytti. Ағымдағы жылдың 1-ші тамызындағы мәліметтер бойынша шетелдерде сотталған Қазақстан азаматтары 2000-ға жуықтады. Бұл туралы Қазақстан Республикасының Бас прокуратурасының баспасөз қызметіне сілтеме жасап, Қазақпарат хабарлайды. Қадағалаушы ведомствоның мәліметінше, сотталғандардың дені ТМД елдерінде, дегенмен ал шетелдерде де жазасын өтеп жатқан отандастарымыздың саны біршама. Мәселен, Германия Федеративтік Республикасында 46 адам, Корея Республикасында 22 адам, Қытай Халық Республикасында 16 адам және тағы да басқа делінген хабарламада. Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрі Қылмыстық атқару жүйесі комитетінің мәліметінше, аталған мерзімдегі ақпараттар бойынша елімізде 1966 шетел азаматы жазасын өтеуде. Астана қаласының жаңа көлік жүйесі жобасы келер жылы іске қосылады. Бұл туралы хабар агенттігінің ресми сайты жазды. Аталған жобаның басты артықшылықтарының бірі аялдамалар саны негізінде сараланған жолақысын төлеу мүмкіндігі болып табылады. Қазіргі кезде жобаның заңды құрылымына және қаржы кестесіне байланысты дайындық жұмыстары қолға алынды. Тариф саясатын қолдайтын билет сату жүйесі Астана қаласының жаңа көлік жүйесінің ағымдағы және алдағы жобаларын синхрондау кезінде ескерілетін басты элемент болмақ. Жолаушылар түрлі бағыттағы көліктерге ауысып отыру мүмкіндігіне ие болады. Оның үстіне уақыты мен ақша үнемдейді. Ал жолаушылар ағыны қалалық бағдарлар бойынша біркелкі бөлінеді. Солтүстік Қазақстан облысында 2014 жылдың 6 ай ішінде 4000-нен астам сәби дүние есігін ашты деп хабарлайды BNews.kz. Статистика департаменті хабарлағандай, халықтың табиғи өсімі 1-ші жарты жылдың қорытындысы бойынша 484 адамды құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 3 есеге артық. Солтүстік Қазақстан облыс халқының саны 2014 жылдың 1-ші шілдесінде 574,3 мың адамды құрады. Соның ішінде 241,9 мың адам қала тұрғындары, 332,4 мың адам ауылдық жерлерде тұратындар. 2014 жылдың 6 ай ішінде 4026 нәресте өмірге келді. Олардың арасында 2068 ұл және 1958 қыз.